Эй-эй, сәлем баршаға. Қалайсыздар? Теріз драйфтан жалықтыңыздар ма? Пікір жазыңыздар. Бүгін авто жексенбі, Алматы облысының жеті кереметін көрсетуді жалғастырамыз. Менімен бірге сүйікті ұлдарыңыз Максим Семенов. Макс, амандасып қой. Салам алейкум. Бүгін түрін көресіздер Макстың. Кеттік. Видеоны айналдырмай, соңына дейін көруге кеңес берем. Ескі достар сияқты шүркелесіп, әңгімелесіп, пікір алмасамыз. Таңбал таста болып бердің, Макс? Жоқ. Алматы облысында ЮНЕСКО-ның қорғауына алынған аспан асты мұражайы бар екенін кейбіреулер білмейді екен. Бұл біздің мәдениетіміз бен өркениетіміздің тасқа қашалған айнасы. Рено Дастер осындай саяхаттарға арналған сияқты. Вариатормен жұптасатын тысы 150 турбомоторы қарқынды. Бұрынғы Дастер сияқты жоғары айналымда 195 ньютон-метр момент емес, 250 момент береді. Ал толық жетек оффроудта өзіңе деген сенімді арттырады. О, Қапшағай тас жолындағы компаста болмады. Бензин құйып алу керек. Және шашылық пісіргенге отын алайық. Қандай бензин? 92 әрине. Жаңа Дастердің турбомоторы 92-ке адаптацияланған, асқазан қорта береді. Әл-Фараби даңғылындағы компасты талай болғам, ал мына жерде бірінші рет. Саяхатшыға алдымен су керек. Тамақ әзірлеу үшін газ керек. Ал егер іштеңе дайындамайым десеңіз, кулинария бар. Жалпы компастың аумағы мына жерде 1000 шаршы метрден асады. Бұл нағыз супермаркет. Ал туалеттері тап-таза. Республикалық жолдардың бойындағы барлық жанармай құю бекеттері осындай болу керек қой. Қараңыздаршы, душ та бар. Жуынам десеңіз, мархабат. Бала мен ана бөлмесі, тіпті намазхана бар, имани жандырға арналған. Бүкіл жағдай жасалды. Ақша бар ма? Бар біраз. 4900 теңге бар. 4900? Окей. Төлем ақымыз сіз қатымен бар? QR. Жас саяхатшылар кружогын ашамыз ба? Дастердің жүк салғыш көлемі 429 литр. Бұл жерге 5 литрлі су ғана емес, кола, қағаз және көмір сияды. Бензин толтырып алдық. Енді таңбалы тасқа қалай жетуге болатынын түсіндірейін. Алматының қақ ортасынан Қапшағайдағы ГАИ постына дейін шамамен 70-75 шақырым. Теп-тегіс, 6 жолақты таш жолмен айдайсыз. ГАИ постынан арғырай тағы 30 шақырым еңсеру керек. Бақынасқа бұрлатын развязка бар ғой. Содан солтүстікке бағыт аламыз. 8,5 шақырым өткен соң билбордты көресіз. Билбордтан солға тағы да бір рет бұрылу керек. Оффроудпен біраз жүрген соң жетіп қаласыз. Донателлоға көмектесші керек, братан. Туда-туда, он туда шоу. Аман бол. Рахмет, олда соқас. Міне қараңыздар, шұңқыр жолмен кеме сияқты жүзіп келеді. Аспанның энерго жұтымы тамаша. Бұл жерде менгерік механизмі жаңартылған, электрорулі жеп-женіл. Және информативті. Жылдамдық артқан сайын ол қатаяды. Ал ең бастысы Дастер ликвидті көлік. Ескі 2015-2016 жылғылары әлі бағасын ұстап тұр. Яндекс такси кетті.
Жігіттер, мұна жақта 4WD болмаса жүр алмайсың. Дайға шүкір Дастердің таудан су көмекшісі бар, соны қосып, ақырындап түсеміз. Ол қосылмағанда, сен алдыңғы 2 тежеуішпен жұмыс істейсің, артқы 2-еуі қосымша. Ал таудан су көмекшісін қосқанда 4-еуінің әлеуеті бірдей. Қай дөңгелекті қаншалықты күшпен жұмыс істету керек екенін бағдарлама өзі шешіп, жүргізушінің басы қатпайды. Айтыңыздаршы, туризм қалай дамиды, егер жолдың бойында белгі, жазу болмаса, интернет ұстамаса, Таңбалы тасқа жету үшін оңға ма, солға жүру керек пе, белгісіз. Мен айтайын, егер осы жол айрыққа жетсеңіз, солға бұрылып тура тартасыз. Келдік жігіттер, мына арқаны көрсеңіз, жеттіңіздер деген сөз. Бұл нағыз демалыс күнінің маршруты. Кіру құны адам басына 500 теңге, енді кішігірім лайфхак ішінге айтпаңыздар. Жұмыс күндері келсеңіздер, кіру тегін. Ары қарай жаяу, Макс. Жаяу ары қарай. Кеттік. Қорық музейдің жалпы ауданы 3800 гектар. Бұл аймақта әртүрлі таңба мен белгісі бар 18 жартас. Таңбалардың көбісі аяқталмаған, яғни жартылай салынған. Жануарлар мен адамдарды, ерекше геометриялық формаларды және Будда бейнесін көресіз. Көне жәдігер 19-шы ғасырда ғалымдардың назарына ілікті. Шоқан Уәлиханов бұл жерде зерттеу жүргізгенде, Будда салынған тастың сол жақ шеті ғана эрозияның кесірінен бүлінген, ал мына тесік кейінгі адамдардың қолтаңбасы. 20-шы ғасырда діни фанатиктер ешкімге зиян жоқ, бейшара Будданы таспен, мылтықпен атқан. Таңбалы таста далбойоптардың да қолтаңбасы бар. Бұлай істеуге болмайды. 10-шы ғасырдан бері аман сақталған мирас қорды кейінгі ұрпаққа қалдыруымыз керек. Ал мынау ертеде қашалған таңбалар өзіміздің жігіттердікі. Астында жануарлардың, адамдардың бейнесі, күнбасты адам. Арнамызға таяуда 100 мың адам тіркелді, соның құрметіне кішігірім сыйлығым бар. Мына пакетке 10 мың теңгені салып, су болмасын деп. Мына петроглифтардың астында жасырам. Мен аса бай емеспін, білесіздер ғой. Бірақ көңілімге тапқан адамды кім мынау? Макс, көрсетіп жіберейік. Буддадан ары қарай 50 метр өткен соң мына жартасты көресіз. Соған қарама-қарсы 7 метр жерде шағын үңгір бар. Соған жасырып қоямын да, үстінен таспен басам. Міндетті түрде фото отчет жіберіңіздер. Ол жерге мен таптым деп. Молодец деп жазып жіберем. Түсіндіңіздер ғой? Міне, түркілердің петроглифтері, оның жанында кішкентай үңгір. Ақшаны жасырдым. Кроссовер таңдағанда менің басты аспектілерім – биік клиренс, жеңіл салмақ, жұмсақ аспа және 4WD. Мұның бәрі дәстерде бар. Егер көлікті дұрыс басқара алсаң, мынаумен батып қалу өте қиын. Сәлем жолдап қой. Салам алейкум. Максим туралы бірнеше факт. Өзі Ақтөбеден және жан досы Артем Каюдин, Давидичтің операторы. Яғни топ контент-мейкерлер Қазақстаннан шыққан. Осы салада жарып атыр. Бәрі Ақтөбеден, таңғалам. Екінші факт. Максим жалпы осы YouTube-қа дейін мұнай саласында жұмыс істеді. Қандай профессия? Разведка, бурение. Сіздерге түсінікті болу үшін, өз ойын жақсы жеткізу үшін орысша сөйлей берсін дейді ме? Үшінші факт, Максим қазақтың күйеу баласы. Арудай сұлу әйелі камераның артында тұр. Әсел әйесіме сәлем деп қой. Макс, сен үшін бұл жалпы видео продакшнда ең қиын нәрсе ме? Самое сложное это уақыт. Когда мало времени и погода. Погода, подстраиваться под погоду. Еще сложно, когда сам все делаешь и снимаешь, монтируешь и придумываешь, то это все надо в голове держать.
чтобы в конце не было, ну, как бы, косяков. Угу. Вот. Ну, самое главное, конечно, погода и время. Чем больше времени, тем лучше получается. Сенем, бәрі сұрайтын шығар, музыканы қайдан аласың деп. О, музыка. ВКонтакте. ВКонтакте. Группалар, анау, мынау, потом. Ты сам подкидываешь казахские песни. У нас есть канал в Телеграме «Каскалёса», там вся музыка лежит. Вот. Ну и много мы с Олжиком делаем, что-то переделываем, делаем ремиксы. Там, не знаю, перебитовываем, что-то сами сочиняем, добавляем, короче. Ну, стараемся делать так, чтобы ни у кого не было такого. Қазіргі арманың қандай? Қай бөлікке шолу түсірсем деп армандайсың? Не знаю, наверное, гелик надо новый снять. Все просят, и мы тоже хотим. Бәрі сұраватыр. Да, может быть, не знаю, Авентадор какой-нибудь. Или SLS Мерс, который так дверь открывается вверх. Прикольно было бы. Атырау да істедің ғой, сен Буренияда? Ақтөбе, Атырау, Уральск. Өңге қазақтардың арасында істедің дейсің ғой? Иә, в основном русских очень мало было там. Пару человек за 4 года я такой видел. В основном на казахи, пацаны наши с области. Все на казахском, по-русски никто не разговаривал. Біраз үйретті ғой саған тілді. Было весело, да. Пришлось научиться. Еркін сөйлей алмаса да, Максим, бірақ бәрін жақсы түсінеді. Түрі орыс болса да, жаны қазақ, жүрегі қазақ деп соғатын арда азамат қой. Через год я буду на казахском здесь интервью давать. Я вам отвечаю. Оқтыңыздар ма? Осындай алтын азаматтармен таныстырған тағдырыма қатты ризамын мен. Ақтастырған басында үстіп жинала берейік деп тос айтып кеткен ба, келесі жолы бізге орындық керек. Иә, иә, иә. Орындық, үстель. Иә, со жаққа. Адамша. Шашлык сделаем. Это на скорую руку. Иә. Пісіп қалды, Макс. Ага. Жейміз ба? Все, давай хавать. Осымен тамам, келесіде көріскенше, жігіттер. Аман сау болайық. Көріп, арнаға жазылып, лайк басыңыздар. Аз болсын.